бірінші салаттың рецепті қиярды видеода көріп тұрғандарыңыздай жартылай етіп тұраймын ыдысқа саламын алдын ала қайнатылған қызылшаны да осылай жартылай етіп тураймын ыдысқа саламын пиязды да жартылай етіп турадым енді зәйтүн майының үстіне қара бұрыш пен тұз саламды араластырамын енді салаттың үстіне кептірілген укропты саламын майды құямын араластырып бес минутқа демалдырып қоямын бұл салат өте оңай дәмді әрі тез дайындалады қалауларыңызша неше түрлі ас көктер салсаңыздар да болады мендегі шөптер арнайы осындай салаттарға арналған шөптерді қолдандым екінші салаттың рецепті қызылшаны төртбұрышты етіп кесемін үстіне зәйтүн майын құямын және лимон шырынын құямын да араластырып бес минутқа демалдырып қоямын салатқа арналған неше түрлі салат жапырақтарын қолдансаңыздар болады менің жағдайымда несте салата және руккола видеода көріп тұрғандарыңыздай етіп сәнеп шығамын дөңгелек етіп үстіне жаңағы қызылшаны қойып шығамын егер де сіздерге менің видео рецептерім ұнаған болса міндетті түрде лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыздар егер каналыма жазылмаған болсаңыздар міндетті түрде подписаться батырмасын басыңыз енді мында ірімшік фетаны жаңағы қызылшаның размеріндей етіп тұрап шығамын төртбұрышты етіп міне осымен салатымыз дайын болды бұл салат өте дәмді болып шығады және де дастарханның сәнін келтіреді міндетті түрде осы екі салатты жасап көріңіздер бірінші салатымыздың түрі осындай болып шықты тастарханға қойылғанда дастарханның сәнін келтіреді ал екінші салатымыз кішкене шұңғыл ыдысқа саламын да осылай видеодағыдай етіп сәндеп шығамын каналымда басқа да салаттардың рецепті бар келесі видеода кездескенше